Интернеттегі талас тартыс ғайбатқа санала ма? Біздің ислам дінінде ғайбатқа өте үлкен маңыз беріледі. Ол қандай жағдайда айтылатын болса да, егер қандай да бір жеке тұлғаны болмаса, қандай да бір ұйымға тікелей бағытталған болса, бұл ғайбат. Енді бүгінгі күні әлеуметтік желілерде әртүрлі пікірлер айтылып жатады. Соған қатысты әркім ойының пікірін білдіретін кезімізде, біз кей кезде байқамастан, кей кезде әдейілеп осы айтыстардың ішінде кейбір жеке тұлғалардың да атты жөнін қосып айтып жатамыз. Енді білесіздер, бұл ғайбаттың қатысты көптеген хадистер бар. Солардың ішінде бір хадис бар. Бір кісіні ғайбаттаған, ол өзінің бауырының етін жегенмен бірдей деген осындай сөз айтылады. Бір хадисте, Абдуллах ибн Әл-Ансариден жеткен хадисте былай дейді. Мен бір күні бір топ сахабамен Мұхаммед пайғамбармен бірге мазардан өтіп бара жатқан едім. Сол кезде Мұхаммед пайғамбар екі кісіні көрсетіп, бұл кісілердің баратын жері тозақ деп айтты дейді. Содан біз іркіліп қалдық та, о Алланың елшісі, бұлар не үшін тозаққа барады деген кезде, бұлардың біреуі үнемі ғайбат айтатын деп айтқан екен. Яғни осыдан көріп отырғанымыздай, қандай жағдайда да болсын, бір кісіні балағаттаса, болмаса оның сыртынан сөз айтатын болсақ, біз шынында да үлкен күнә істеген болып есептелеміз. Бір үлкен ислам ғалымы өзінің бір естелігінде былай деп жазады. Мен бір күні өзімнің достарыммен бірге бір мазарға жақын жерде отырған едім, әңгіме дүкен құрып. Сол кезде біздің қасымыздан бір жас жігіт бізге қарамастан жүгіріп өтіп кетті дейді. Мен содан кейін қасымдағы достарыма айттым дейді. Міне, мына сияқты адамдардың кесірінен біздің дініміз бұзылып бара жатыр деп. Содан түнде түс көрдім дейді. Түсімде сол бағанағы өңімде көрген жігіттің өлімі және оның қабірге салынған денесін мені ғана алып келіп, мә, осының етін же деп қолыма пышақпен шанышқы берді дейді. Мен сосын айттым дейді, мен бірнеше жыл болды, өзім күнделікті өмірде малдың етін де жемеймін, ал енді мен неге мына өлген кісінің етін жеуім керек деп наразылық білдірдім дейді. Сол кезде жаңағы табыт алып келгендер, сен кеше бұл жігіт туралы ғайбат айтып, соның сыртынан өсек айтып, соның етін жегендей болдың дейді. Ал енді неге соны алып келгенде етін жемей қалдың? Кәне же деп айтты дейді. Мен сол кезде мен қателестім, мен тәуба еттім деп, содан етін жеуден құтылдым дейді. Содан оянғаннан кейін әрине тәубасын жасап айтады ғой. Содан мен жаңағы мазарға бір жыл бойы барып жүрдім дейді. Сол жігітті тағы да бір жолықтырып қалсам, соның өзінен кешірім сұрайын деп. Содан бір жылдан кейін барып жаңағы жігітті қайтадан жолықтырып қалдым дейді. Сол жолыққан жігіттің бірінші айтқаны маған, тәуба жасадың ба деп сұрады дейді. Мен иә тәуба жасадым дедім, онда мен сені кешірдім деді. Одан кейін барып көңілім жай тапты, көңілім орнына түсті дейді. Яғни көріп отырғанымыздай, егер біз ақыреттен қорықсақ, өнеден қорықсақ, тозақтан қорқатын болсақ, шынында да қандай да бір пенде туралы ол кісінің сырттан өзіміз білмеген нәрсені ғайбат айтпауымыз керек. Осыған байланысты тағы да бір кісі былай жазады. Енді бұл болған оқиға. Менің бір досым келіп айтты дейді. Сол кезде өзімнің төрт тісімді білдірместен өзім арнайы бір сыйлық алып, жаңағы мен туралы ғайбат айтқан кісінің үйіне бардым дейді. Содан есігін тоқылдаттым, үйдің егесі есігін ашып, мені көріп тоқтап қалды дейді. Не үшін келдім деп. Сосын сізге сыйлық алып келдім деп айттым дейді. Ол кісі ойланып тұрып, менің басқа біреуге тапсырған аманатым да жоқ сияқты еді. Бұл ненің құрметіне маған сыйлық дейді. Мен сол кезде айттым дейді. Сіз өзіңіздің ақыреттегі сауаптарыңызды маған сыйлаған екенсіз. Сондықтан мен де сізге қарыз болмайын деп, бұл неде сізге де сыйлық беруді орынды таптым деп,
сыйлығымды беріп қайтып кеттім дейді. Яғни көріп отырғанымыздай, егер біз бір кісі туралы ғайбат айтсақ, жаман сөз айтсақ, біздің бұл дүниедегі бүкіл жинаған, о дүниеде жинаған сауаптарымыздың барлықтары да сол біздің қарсымыздағы кісінің амал сауаптарына өтіп кетеді екен. Сондықтан бүгінгі күні мен енді өзім Фейсбукта көп қараймын, көп отырамын, сол кезде байқаймын. Кей кезде біз бір пенде туралы, бір кісі туралы оның жеке басына тиісіп кетеміз. Сен пәленшесің, сен түгеншесің, сен білмейсің, оқымағансың, надансың деп. Әрине, ондай құқық бізде жоқ. Өйткені әр адамның өзінің пікірі. Біз егер келіспейтін болсақ, адамның пікірі не? Ол адамның сынына қарсы өзіміздің дәйекті пікірімізді, ойымызды айтуымыз керек. Ал басқаша жағдайда соған байланысты оның жеке басына тиісіп кетсек, оның отбасына тиісіп жатсақ, сенің балашағың ондай, сен туысқандарың мұндай дейтін болса, бұлар барлықтары да шариғатқа да қарсы. Сондықтан таза жүзде-жүз ғайбат болып саналады. Сондықтан мүмкіндігінше біз өзіміз көрмеген, өзіміз куә болмаған, өзіміз білмеген нәрсе туралы, кісі туралы мүмкіндігінше оның айыптарын айтудан аулақ болуымыз керек. Егер ол кісінің айтқандары дұрыс болған күннің өзінде де оның айыбын біз оның жеке өзі айтуымыз керек. Бүкіл Mail.ru-да болмаса Facebook-та жұрттың бәріне әлемге жария қылған бұл әрине өте орынсыз. Өйткені Алла Тағала кісілердің айыбын жасырғандарды жақсы көреді деп тұр. Сондықтан егер біз өзімізді Алла Тағала жақсы көрсін десек, өзіміз ақыретте тұзату отынан қорқатын болсақ, барлық уақытта да ғайбаттан ұзақ болуымыз керек, пенделерді жамандауымыз керек. Сол кезде ғана біз Құран кәрімнің аяттарына, пайғамбарымыздың сүннетіне сай амал жасаған боламыз.